Назарларыңызда спорт жаңалықтары. Бүгін таразда ардагерлер арасында қалалық спартакиада өтті. Ондағы мақсат бұқаралық спорт түрлерін дамытып, салауатты өмір салтын насихаттау. Спорт сайысы Жамбыл облысының 85 жылдығына орай өтті. Ардагерлер спорттың сүйік түрі бойынша кім мықтыны анықтады. Жарыс волейбол, үстел теннисі, шахмат, асық ату, тоғызқұмалақ, бильярд, дойба және тағы басқа спорт түрлерінен өтті. Айта кету керек, ардагерлер арасындағы мұндай жарыс жыл сайын өткізіледі. Спортпен шұғылдану дене күшімен денсаулықты нығайтып қана қоймай, сонымен қатар жоғары моральдық және рухани қасиеттерді қалыптастыра отырып, ерік жігерді, табандылықты, табысқа ұмтылу тәрбиелейді, дейді ұйымдастырушылары. Спартакиада барысында жеңімпаздар арнайы медальдармен және алғыс хаттармен марапатталды. Қоғамымызда 200-ден аса ардагеріміз бар. Бүгін Жамбыл облысының 85 жылдығына арналған облыстық турнир өткізіп жатырмыз. Жамбыл облысы ардагерлері бұл енді Тараз қаласында биылдыққа бірінші рет үлкен өткізіп жатыр. Облыс масштабы бойынша ішкі саясаттан ардагерлер қоғамдық бірлестігінен Ауған соғысының ардагерлерінің төрағаларының бәрі қатысуда.